Мәжіліс депутаттары коронавируспен күрестегі министрлік пен денсаулық сақтау басқармаларының мардымсыз әрекеттерін сынға алды. Қауіпті індетпен күреске бюджеттен 125 миллиард теңге бөлінгенмен айтарлықтай нәтиже жоқ деп қынжылды бүгін депутат Меруерт Қазбекова. Оның пікірінше елде ұлттық карантин режимін енгізу керек. Ал ел астанасындағы эпидемиологиялық ахуал ушыға түскен. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы тұрғындардың жауапсыздығынан провизорлық орындар мен дәрігерлердің күші жетпей қалуы мүмкін деп отыр. Әр азаматтарды негізсіз тест тапсырмауға шақырды. Тақырыпты тілшіміз Нұрғанат Омарұлы жалғастырады. Әлеумет бұған дейінде вирусқа шалдыққандарды ауруханаға жатқызбай жатыр деп дабыл қаққан болатын. Әрі еш ережеге жауап бермейтін жедел жәрдем жұмысында жұртшылық сынап тастаған. Мәжіліс мінберінде де бүгін осы мәселе көтерілді. COVID-19 жұқтырғандарды жаппай ауруханаға жатқызу үшін үкімет шұғыл шаруа қабылдауға жетті дейді депутат Меруерт Қазбекова. Науқастарды ауруханаға жатқызбау деректеріне толып кеткен провизорлық орталықтардағы ем шараларының орындалмауына, медициналық қызметкерлерге қорғаныш құралдарының жетіспеуіне қатысты шағымдар келіп түсті. Ал денсаулық сақтау министрлігінің клиникаларда орын жеткілікті деген ақпаратына сену қиын. Себебі шенеуніктер қатқан статистикаға сүйенеді, ал жұртшылық нақты мәселемен бетпе-бет кездеседі. Депутат Нұрсұлтан қаласында қауіпті індетті анықтайтын тест тапсыру үшін кем дегенде 2 күн алдын ала жазылу керектігін айтты. Алматы, Шымкент, Павлодар, Шығыс Қазақстан және Түркістан облыстарында да осындай жағдай. Шенеуніктер мұны өздерінше түсіндіруге тырысты. Мәселен, Нұрсұлтанда бүгінге дейін 170 мыңдай тест тапсырылған екен. 8 зертханаға арналған 40 мыңнан астам ПЦР тест қоры бар. Бірақ көпшілік еш себепсіз тест тапсыруды тыймаса, бұл қор әп-сәтте таусылып қалады деп отыр елорданың денсаулық сақтау басқармасының басшысы. Тағда айтамын, отбасында дүрбеленіп туғызбай, зертханалар қызметке ауыртпалық түсірмей, ешқандай себепсіз тестлердің қажеті жоқ. Сіз тек дәрігерлердің барлық ұсыныстарын орындауыңыз керек. Бүгінде ел орталығында 1711 науқас стационарларда ем қабылдап жатыр екен. Бұл коронавирус науқастарына арналған орындардың 90% толық деген сөз. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының сөзінше орын мен ғимарат әлде табылады, бірақ барлық науқасқа тиісті көмек көрсететін дәрігерлер жетіспей қалуы әбден мүмкін. Егер жыл басында Нұрсұлтан бойынша өкпе қабынуымен күніне 5 науқас ауруханаға түссе, маусымдағы бұл көрсеткіш 500-ге жеткен. Соның 90% орташа ауыр және ауыр күйде екен. Сондықтан да депутат Меруерт Қазбекова ұлттық деңгейдегі карантинді енгізу қажеттігін айтты. Әрі халық қалаулысы тұрғындарды тесттермен жеткілікті деңгейде қамтамасыз етіп, әлеуметтік осал топтарға бұл қызметтің тегін болуын және шалғай елді мекендерге санитарлық пойыздардың сапарын ұйымдастыруды ұсынды. Нұрғанат Омарұлы, Саят Тастанов, КТК.